Үш тұжырым бойынша әлем чемпионы IBO, IBF және бүгін Рио Муратаға тиесілі WBA супер белбеуін тартып алды. Қазақстандық кәсіпқой боксшы Геннадий Головкин барлық чемпиондық белбеуінен ресми түрде айырылды. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Елдегі және шетелдегі жаңалықтарды алғашқы болып көргілеріңіз келсе, каналға тіркеліп, лайк пен қоңыраушаны баса кетіңіздер. Қазақстандық кәсіпқой боксшы Геннадий Головкин барлық чемпиондық белбеуінен ресми түрде айырылды. Бүгін халықаралық бокс ұйымының президенті Эд Левин аталған чемпиондық белдіктің бос екенін мәлімдеді. Даңқты қазақстандық былғары қолғап шеберінің өзі орта салмақтағы чемпиондық белдігінен бас тартқан. Бұл Головкинде қалған жалғыз белдік болатын. Геннадий Головкин кәсіби бокста 45 кездесу өткізіп, 42 кездесуде жеңіске жеткен еді.